Қыздар, бүгін мен сіздерге оңай әрі дәмді бір жасағанын дірілдеп шығатын холодецтің рецебімен бөлісемін. Жақсылап қатқанын мына кеселердің бірін-бірі көтергеннен-ақ білуге болады. Ал кеседен алып қарасаңыз, формасын ұстаған және дірілдеп шыққан коллагенді көреміз. Қайнағаннан кейін міндетті түрде бетіндегі көбіктерін алып тастаймыз және де тағы да 5-6 сағаттай қайнататын боламыз. Мінекей 5-6 сағаттай қайнады. Енді үстіне 2 дана сәбіз және де 1 дана пиязымызды салып, тағы да 2 сағаттай қайнататын боламыз. Чеснокты қаншалықты көбірек қоссаңыз, холодецтің дәмі соншалықты кіре түседі. Енді жаңағы чесногымызды, лавр жапырағы және қара бұрышымызды сорпаға салып, бір бұрқ еткізіп қайнатып, ситадан өткізіп сүзіп аламыз. Міндетті түрде сүзіп аламыз. Енді жаңағы кеселеріміздің бәрін шығарамыз. Өзіміз қалаған формаңызда оны жасауларыңызға болады. Мен бір жегенге ыңғайлы болсын деп кеселер таңдадым. Үстіне жаңағы туралған етіміз салып шығамыз бірінші. Одан кейін сиырдың сирақтарынан, туралған сирақтарынан бір қасықтан салып шығатын боламыз. Үстіне сорпамызды құямыз. Осы орайда сіздерге тағы да пайдалы ақпаратпен бөлісе кетейін. Холодецтің құрамындағы ең пайдалы белок ол коллаген. Ол терідегі қартаю процесті тежейді және көптеген аурулардың алдын алады. Әсіресе буыны, тізесі ауыратын адамдарға таптырмас ем болады осы холодец. Мінекей, біздің холодеціміз дайын болды. Түрлерінен ақ көруге болады. Өте аппетитный, осылай дірілде прям күшті болып шықты. Міндетті түрде жасаңыздар. Сонымен қатар осы холодецті әр жерде әртүрлі атайды екен. Тоңазма, холодец, тоңба, іркілдек немесе дірілдек деп. Ал сіздер жақта қалай атайды? Комментарияға жаза кетіңіз.